Математические способности Адольфа Гитле проявились столь рано, что в 18 лет он уже начал преподавать. А в будущем ему предстояло стать блестящим астрономом, социологом, метеорологом, а кроме этого родоначальником научной статистики. В 1853 году под его председательством прошла Брюссельская конференция, которая положила начало проведения метеорологических наблюдений в мире по общему стандарту. Интересно и то, что именно этот уважаемый бельгийский ученый первым ввел так называемый и всем известный индекс массы тела. Не забудем еще и то, что Гитле был организатором первого на планете статистического конгресса. Почетный член многих академий, Адольф Гитле был и членом-корреспондентом нашей Петербургской академии наук. В своем основном труде о человеке и развитии его способностей религиозный и боголюбивый Гитле писал: «Благотворно перенимать у греков их удивительную простоту, их поразительное понимание прекрасного. Но если художник хочет быть понятным и оцененным современником, он должен воспроизводить нашу природу, наших героев, наше божество». Адольф Гитле. Жапонияның оңтүстігіндегі Аошима аралында мысықтар саны адам санынан шамамен 5 есеге асып кеткен. Сондықтан бұл территория марғаулар мекені аталып отыр. Аралда 22 адам мен 120 мысық тұрады. Соңғысының мұнша көбеюіне Аошимада жыртқыш аңдардың жоқтығы себеп. Ал балықшылар бір кездері үй жануарын аралға тышқан қаптап кеткен үшін апарыпты. Қазір бұл аумаққа тәулігіне небәрі 2 рет кеме қатынайды. Соған қарамастан туристер Аошимаға алыс префектуралардан да барып жатыр. Бірақ саяхатшыларды қоса алғанның өзінде арал халқының саны мысықтардан аспай тұр.